Өндіріс өнеркәсіп секторын дамытудағы төртінші бөлімі бұл. Енді Тараз облысында қандай-қандай зауыттарды ашуға болады және де қандай өнеркәсіптерді дамытуға болады. Тиісті инвестиция мен инфрақұрылым болған жағдайда Тараз облысында азық-түлік өнімдерін өңдеу және орау орталығын құруға болады. Зауыттар жемістер, көкөністер және дәнді дақылдар сияқты әртүрлі ауыл шаруашылық өнімдерін консервілер, жемдер мен кептірілген жемістер сияқты дайын өнімдер өңдей алады. Құм, қиыршық тас және әктас сияқты табиғи ресурстардың көптігі цемент, кірпіш, плитка, кафель сияқты әртүрлі құрылыс материалдарын өндіруге пайдалануға болады. Бұл жаңа зауыттардың ашылуы өндіріс пен құрылыс салаларын дамытады. Өңірде мақта көптігін ескеріп, киім-кешек, төсек, орын, сүлгі сияқты түрлі тоқыма өндірісін шығаратын тоқыма фабрикаларын ашу зауыттар мақта, жіп сияқты шикізатты да шығару керек және мата деген сияқты. Тұз, калий, фосфат сияқты табиғи ресурстар, тыңайтқыштар, жуғыш заттар және басқа да химиялық өнімдер шығаратын химия өндірісін құруға мүмкіндік бар. Жиһаз, машиналар, жабдық, механизм, аппарат және электр жабдықтар сияқты өнімдердің кең ауқымын өндіру керек. Бұл зауыттар басқа салаларда да қолдануға болатын бөлшектер мен компоненттерді шығаратын болады. Келесі Ұлытау облысы Жезқазғанда. Қазақстанның Ұлытау және Жезқазған өңірлерінің тау-кен өнеркәсібін дамытудың әлеуеті зор, потенциалы зор. Мыс, қорғасын, мырыш, алтын, күміс және тағы басқа минералдық ресурстарға бай аймақ. Бұл пайдалы қазбаларды өңдеу арқылы әртүрлі өнімдер шығару керек. Бұл өңірде ашылуы мүмкін әлеуетті зауыттардың бірі мыс балқыту зауыты. Мысалы, Қоскөл мыс кен орнында 55 миллион тонна мыс кенінің болжамды қоры бар. Бұл аймақтағы балқыту зауыты ішкі және халықаралық нарықты катодты мыс және басқа да мыс өнімдерін шығара алады. Тағы бір зауыт қорғасын мырыш өңдеу зауыты. Енді бізде Жезқазғанда Ұлытау облысында мыс өндіретін зауыт бар дейтін болсаңыздар, оны халыққа ұлттық үлесін жоғарылату керек мемлекеттік етіп, және де ол аймақ тек қана бір сол ірі компания емес, қосымша компаниялардың ашылып, сол жерлерді соларға беріп, сондай кен орындарын бірнеше ірі компаниялар жүргізетін болса, монополистік неден алшақтаймыз. Одан бөлек мысты тек қана шикізат ретінде шетелге сатпай, оны соңғы өндірілген материалдар және де микросхема чиптерде қолданылатын нағыз қымбат бағаланатын құны бар затты өндіру керекпіз. Тағы бір зауыт қорғасын мырыш өңдеу зауыты Алғабас Жәйрем кен орындарындағы қорғасын мен мырыштың айтарлықтай қоры бар. Бұл минералдарды аккумулятор өндірісі, құрылыс және электроника сияқты әртүрлі салаларда қолданылатын қорғасын мен мырыш концентраттарын өндіруге болады. Қорғасын демекші аталатын тирдің оқтары, мысалға бізде қорғасын, ол оқтарды көбінесе қарасақ шетелден алып келгендерді байқаймыз. Сол өзімізде толықтай өндірге болады. Сқалған және жезді аудандарының жаңартылатын энергия көздерін дамытудың әлеуеті зор. Бұл аймақтарда жел және күн электр станцияларын құрып, аймақ үшін электр қуатын өндіруге және елдің жаңартылатын энергия көздерін үлес қосуға болады. Бидай, картоп, күнбағыс, тұқымдары сияқты жергілікті жерде өсірілетін ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеуге бағытталған шағын цехтарды дамыту керек. Мысалы, құнарлы топырағымен бидай егетіндегімен танымал Атасу ауданында ұн комбинатын құруға болады. Өндірілген ұнды жергілікті жерде сатып және көрші елдерге экспорттауға болады. Сонымен қатар түрлі кәсіпорындар ашу, мысалы, бұрғылау жабдықтарын, ұсақ тағыштарды және тау-кен өнеркәсібінде қолданылатын басқа да машина аппараттар мен қосалқы бөлшектер өндіруді қамтуы керек. Бетпақ дала аймағы енді бай минералдық ресурстарымен танымал кең байтақ аймақ Бетпақ дала. Бұл аймақта мыс, алтын, күміс және басқа металдарды өндіретін бір қатар ірі тау-кен өндірістері орналасқан.
Бетпақ далада дамытудың әлеуеті потенциалы бағыттарының бірі жаңартылатын энергия көздері. Бұл аймақ электр энергиясын өндіруге пайдалануға болатын жел мен күн ресурстары көп, кең. Бұл аймақта қазірдің өзінде бірнеше шағын жел және күн электр станциялары бар, бірақ әлдеқайда үлкен жобалар үшін потенциал бар, мүмкіндік бар, әлеует бар. Литий өндіру. Аймақта литийдің айтарлықтай қоры бар екені белгілі. Ол электр көліктерінде және басқа электронды құрылғыларда қолданылатын аккумулятордың маңызды құрамдас бөлігі болып табылады. Бетпақ далада литий өндіру және өңдеу зауыттарын құру осы минералға өсіп келе жатқан сұранысты қанағаттандырады. Деректер дата орталықтарын ашуға болады мұнда. Бұлтқа, клауд негізделген қызметтерге және деректерді сақтауға сұраныстың артуы бетпақ далада деректер орталығының құруға мүмкіндік береді. Аймақтың салқын температурасы деректер орталықтары салқындату құнын төмендетуге көмектесіп, оларды энергияға тиімдірек ету мүмкіндігі бар. Тау-кен жабдықтарын өндірісін дамыту керек. Енді Қарағанды облысы мыс, қорғасын, мырыш, алтын, күміс, темір және басқа металдарды қоса алғанда бай минералдық шикізаттық базаға ие. Сондықтан бұл өңірде тау-кен өнеркәсібін дамытудың әлеуеті зор. Мысалы, қадатты мыс теміртауда, ал қорғасын мен мырыш концентратын Қарағандыда өндіруге болады. Химия өнеркәсібін де дамытуға болады. Мысалы, әртүрлі өндірістік процестерде қолданылатын күкірт қышқылын өндіретін химия зауытын ашуға болады. Ауыл шаруашылығы жағынан бидай, арпа және басқа да дәнді дақылдарды өндіруге қолайлы жағдайлар бар. Бұл дақылдардың өңдейтін ұн комбинаты және дәнді дақылдар шығаратын зауыт ашуға болады. Өнеркәсіптік мақсатта киім, кілем, тоқыма сияқты әртүрлі тоқыма тігін өнімдерін шығаратын фабрикалар ашу қажет. Ауыл шаруашылығы дамытуда тұтаңыздар, мен келесі енді Ақмола облысының ауыл шаруашылығын дамыту құнарлы жерлерге бай және егіншілікке қолайлы климаты бар. Бұл аймақ бидай, арпа, жүгері және басқа да дақылдарды өндіруге айтарлықтай әлеуетке ие. Бұл дақылдарды ұн, жарма және мал азығы сияқты азық-түлік өнімдерін өндіру және өңдеу компанияларын алуға болады. Тау-кен өнеркәсібі Ақмолада мыс, мырыш, қорғасын және басқа металдардың айтарлықтай кең орындары бар. Бұл пайдалы қазбаларды өндіретін және өңдейтін компаниялар ашуға болады. Енді Абай облысы Семей қала жақтарының аймағы. Абай облысы мыс, алтын, қорғасын, мырыш сирек кездесетін элементтер қазбаларының мол қоры бар. Сондықтан бұл жерде тау-кен және пайдалы қазбаларды өңдеуші компанияларды ашып дамыту керек. Аягөзде ет, сүт өңдеу сияқты тамақ өнеркәсібін дамытуға мүмкіндіктер бар. Ертіс өзеніне жақын орналасқан Қызылтаста су энергетикасы мен басқа да жаңартылған энергия салаларын дамытуға мүмкіндік бар. Тамақ өңдеу зауыттары, консервілер, шырындар, сүт өнімдері және басқа да азық-түлік өнімдерін шығаратын тамақ өңдеу зауытын ашу керек. Тоқыма фабрикалары облыста мақта, мата өнеркәсібі жақсы дамыған. Оны мақтадан жіп, мата және басқа да тоқыма бұйымдарын шығаратын тоқыма фабрикаларын ашу керек. Химия зауыттары облыста мұнай, газ және пайдалы қазбалар, табиғи ресурстардың көп мөлшері бар. Тыңайтқыштар, пластмасса және басқа да химиялық өнімдерді шығаратын химия зауытын ашу керек. Машиналар мен жабдықтар өндірісі облыста машина жасау саласы жақсы дамыған. Оны әртүрлі салаларға арналған машиналар мен жабдықтар шығаратын зауыттар ашу. Ағаш өңдеу зауыттары аймақтың орасан зор орман қоры бар. Оны жиһаз, қағаз және басқа да ағаштан жасалатын бұйымдар шығаратын ағаш өңдеу цехтарын зауыттарын ашуға болады. Өскемен қаласы, иә, ол жерде Шығыс Қазақстан облысы. Бұл аймақтағы негізгі салалардың бірі тау-кен өндірісі. Мыс, мырыш, қорғасын және алтын сияқты түсті металдарды өндіріп қана қоймай, толықтыру өңдеуге мақсат қою керек. Мыс және мырыш балқыту зауыттары металдарды өңдеу үшін балқыту зауыттарын ашу тиімді нұсқа болар еді. Бұл балқыту зауыттары әртүрлі мыс пен мырыш өнімдерін, оның ішінде сым, құбыр және қаңылтыр металдарын шығаруға болады. Алтын кен орындары алтын өндіру және өңдеу үшін жаңа алтын кеніштерін ашу мүмкіндігі бар. Азық-түлік комбинаттары өңірдегі
құнарлы жер ауыл шаруашылығы дамытуға мүмкіндік береді. Тамақ өңдеу зауыттарын салу, сүт өнімдері, ұн және өңделген ет сияқты әртүрлі тауарларды өндіру керек. Тоқыма, жиһаз және электроника сияқты тауарлар шығаратын өндіріс орындарын ашу тиімді кәсіпорын болуы мүмкін. Өндіріс кәсіпорындары аймақтың Ресей мен Қытайға жақындығын ескере отырып, тоқыма, жиһаз және электроника сияқты тауарлар шығаратын өндіріс орындарын ашу тиімді кәсіпорын болуы мүмкін. Қосымша дамытуға болатын зауыттар: Зырянда мыс өңдеу зауыты, Күршімде ет комбинаты, Риддерде сүт өңдеу зауыты, Зайсанда бал өңдеу зауыттарын ашуға болады. Бұл енді жай мысалдары, көп деген зерттеу жүргізіп, көп деген қосымша құны бар заттарды өндіріп, өз елімізді қамтамасыз етіп, сонымен қатар экспортты үлкейтсек болады. Алматы, Талдықорған аймақтары шелек консервіленген және көп кептірілген жемістер мен көкөністерді, шырындар мен жемдер шығаратын тамақ өңдеу фабрикасын ашу керек. Өңірдегі ағаштың мол қорын пайдалана отырып, жиһаз шығаратын фабрикасын ашу керек. Шонжыда тігін фабрикасын ашсақ, Нарынқолда су электр станциясын салуға өте қолайлы. Сондай-ақ облыс балшық кен орындарының молдығын пайдаланып, кірпіш, плита, цемент сияқты құрылыс материалдарын шығаратын зауыттар ашу керек. Жаркентте сауда және логистикалық орталық құру өте қолайлы. Оған қоса өңірдің сүт ресурстарының молдығын пайдаланып, Жаркентте ірімшік, йогурт сияқты сүт өнімдерін шығаратын зауыттар ашу керек. Лепсіде кілем сияқты тоқыма бұйымдарын шығаратын фабрика ашуға болады. Сарқанд ішкі нарыққа да, экспортқа да көмір өндіретін көмір өндіру және өңдеу зауытын, өңірдегі металл ресурстарының молдығын пайдаланып, құбырлар мен сымдар сияқты металл бұйымдарын шығаратын зауыт ашу тағы бір нұсқа. Ақшыда алма бақтарының көптігі, алма шырыны, кептірілген алма және алма чипсы сияқты алма өнімдерін шығаратын тамақ өңдеу зауытын ашуға өте қолайлы. Өңірдегі кремний құмының мол кенін орындарын пайдаланып, терезе, айна сияқты шыны бұйымдарын шығаратын зауыттар ашуға болады. Көк тұма орманды алқаптарын пайдаланып, дәптер, кеңсе тауарлары сияқты қағаз өнімдерін шығаратын зауыт ашуға болады. Енді нақты қазба байлықтардан шығаратын заттар мен нақты қазба байлықтардан өндіретін заттарды атап өтетін боламын. Марганец бар елімізде, өте бай осы қорға. Бұл әртүрлі материалдар мен бұйымдар өндіру үшін қолданылатын әмбебап элемент. Марганецтен өндіруге болатын заттар: бірінші, болат. Марганец болат өндірісінің маңызды құрамдас бөлігі болып табылады. Ол болаттың беріктігін, қаттылығын және тозуға төзімділігін арттыра отырып, тотықсыздандырғыш, күкіртсіздендіруші және қатайтқыш ретінде әрекет етеді. Батареялар жасауға болады. Марганесті, сілтілі, литий-ионды және мырыш көміртекті батареяларды қоса алғанда батареяларды өндірудегі негізгі компонент болып табылады. Ол осы батареялардың катодтарында олардың өнімділігі мен қызмет ету мерзімін жақсартады. Қорытпалар: марганес әртүрлі қорытпаларды, соның ішінде ферромен марганец, силикон марганец және шпигелейзенді өндіру үшін қолданылады. Бұл қорытпалар болат, шойын, түсті металл өндірісінде қолданылады. Химиялық заттар істеуге болады. Марганец әртүрлі химиялық заттарды, соның ішінде дезинфекциялаушы және суды тазартатын химиялық зат ретінде қолданылатын калий перманганатын және бензинде соққыға қарсы қоспа ретінде қолданылатын метилциклопендатенил марганец трикарбанилин алу үшін қолданылады. Тыңайтқыштар істеуге болады. Марганец өсімдіктер үшін маңызды қоректік зат болып табылады және тыңайтқыштар өндірісінде егін өнімділігін арттырады. Шыны жасауда марганец диоксиді шыны өндірісінде түссіздендіргіш ретінде қолданылады. Бұл түсті қоспаларды кетіруге және мөлдір шыны шығаруға көмектеседі. Пигменттер: марганец әртүрлі пигменттерді, соның ішінде керамика мен бояуларда бояғыш ретінде қолданылатын қара марганец оксиді өндіруге қолданылады. Осымен бұл 4-ші бөлімді аяқтайын. Өндіріс секторын дамытудағы келесі 5-ші бөлімнен бастап басқа да қазба байлықтардан жасалатын заттарды, мысалға молибденнен бастаймын. Бұл білімді кезет арнасындағы видеолар. Ұнаса таратыңыздар, елімізді көркейтуге үлес қосуға тырысыңыздар. Комментарийлер жазыңыздар, тіркеліңіздер. Рахмет.